Күнүңүздөр, жакшылык баалуу караушулар, эфирде Карашай Ширкеш Өкмөт Телерадио компаниянын Ногай бөлүгү. Беремиз соң кабарларды. Россиянын президенти Владимир Путин коронавируспан ауырганлар менен колугу эткен медициналык окуу отанларынын студенттерине акша берилмек керек акында талап салган. Россиянын правительствосу менен озгарылган жыйында Владимир Путин медициналык окуу отанларда окуган эм түрлүү медучреждениелерде колугу эткен студенттерге айына 7-10 миң монет төлөмөгө керек акында айтты. Өкмөт башчысынын шертүүнө көрө практиканттардын аракети кызыл зонада колугу эткен врачтарга жардам болады. Жогору окуу отанларда окуган студенттерге, аспирантларга эм ординаторлорго айына 10 миң, медколледждерде окуганларга 7 миң монет төлөнөйт. Эркен шахар поселогунда агротехникалык колледжинин негизинде каусуздуктун лабораториясы деп аталган орталык ашылды. Онун бас маанеси балаларды жолдорда сактоо эм оларды жолдо өзөрүнө жүргүзбөгө үйрөтүү болот. Толук кабар биздин алдыда репортажда. Каупсуздуктун лабораториясы деп аталган федералдык проект МВД-дин өкмөт автоинспекциясы менен эм Россиядын автостраховщиклер союзу менен жашоого эндирилди. Карашай Ширкеш Республикада СКФО-до биринчи болуп бул проектке кирген. Байрамшылык амалламада катнашкан конаклар бүгүн балаларды жолдорда болатан казалардан сактоо кайда жогору маанайды тутатан акында айттылар. Данная лаборатория безопасности будет выезжать во все муниципалитеты нашего субъекта, во все образовательные организации. И там, где сегодня нет возможности создать автогородки, такой автогородок приедет сам в каждую образовательную организацию. Мы очень надеемся, что та профилактическая работа, информационно-разъяснительная работа и с нашими детьми, со школьниками, студентами, с преподавателями, с родителями позволит привести к сокращению нарушений на дорогах наших. Бу программа «Яс өспір» йолда өзін қайтып жүргізбеу керегіне қаралланған. Ем балаларды йол бәле қазадан сақлау болады. Выражая позицию управления ГИБДД, мы надеемся, что открытие вот этой лаборатории безопасности на территории Карачаево-Черкесской республики – это такой беспрецедентный шаг впервые в истории Карачаево-Черкесии, позволит вывести на принципиально иной, более высокий уровень образования, полученный которые получают наши дети. Өзі лаборатория Ford Transit деп аталған машинде орынласқан. Мұнда оқуларды озғарма, бәрі заманға тиісті алатларда бар. Агротехникалық колледжді ашылған орталық, яс әдемлерді транспорт арасында ерме, ем өзлерінің яуаплықларын сезбе амал береді. И то, что у нас даже по сравнению с прошлым годом сейчас снизилось на 50% аварийность с участием детей до 14 лет, я не сомневаюсь, что в следующем году мы, подводя итоги, увидим, что аварийность с участием детей снизится еще намного. Фарида Сидахметова, Мурат Жанкезов, Роберт Жигутанов, Сон Хабарлар. Карашай Ширкеш Республиканын курортларында яңгы тыншаюу сезону басланды. Дамбайда сезон Карашай айынын 26-сынан архизда болса, Карашай айынын 28-сінде ашылынды. Кыска тыншаюу сезонда туристлер бек көп кызыклы затлар саклайды. Лыжалар менен кыдыруудун эм тармакландыруунун яңгы жерлери, оңайлы тарифлер. Сонун биргесине Минеральные воды аэропортунан трансфер кырыстырылган. 7 жылдын ичинде архиз курортуна миллионнан артык адем келген. Карашай Ширкеш Республикасынын маданият министри Зурап Агирбаев Ногай районунда болуп келди. Ол районунун башчысы Мурат Хапиштов менен жолугушуп, Иконхалк ауылынын маданият үйүндө ремонт кылуулары калай өзгөрүлгөнүн көрдү. Соң Иконхалк ауылынын маданият үйүндө болуп, Ногай драмалық театрының яңғы салған Леопольдтың туған күні деп аталған балалар үшін спектакльді қарады. Премьера Роспотребнадзордың бары тармақларына көре озды. Ызында Зурап Агирбаев Ногай драмалық театрының басшысы Валерий Казаков кеңесіп, алдыда етілейі құлықлар ақында хабар білді. Балы қараушылар сөйле болса, бүгінгі күн әлі ақында білдіру. Бүгін дүйсенбі, қараша айының 30-сында.
Қараша Шеркеш Республикада күн ашық. Кеші минус 3 градусқа дейін суық болайық, күндіз плюс 8 градусқа дейін сақпын. Черкес қаласында күн ашық. Кеші минус 1 градусқа дейін суық, күндіз плюс 8 градусқа дейін салқын болайық. Ноғай районында күн ашық. Кеші минус 1 градусқа дейін суық, күндіз плюс 8 градусқа дейін салқын. В честь 30-летия мы подготовили для вас специальное предложение. Рефинансируйте кредит по ставке не выше 8,9% годовых в Минбанке. Меньше платеж, больше поводов для радости. Московский индустриальный банк. Республикамызда гриппқа қарсы шыққан вакцинация барады. Россиядың саулық сақлау министерствадың демеуімен Қарашай Шеркеш республикада коронавирусқа қарсы тұрған вакцинады 40 адамға етілінген. Бұл яшаушылар вакцинацияды ем қайтаралау вакцинацияды етімісілі өткінлер. Мұна күнлерде республикаға коронавирусқа қарсы тұрған вакцинадың тағы да бір көбі еткерлейек. Бұл қыста республиканың 250 мың яшаушысы гриппқа қарсы тұрған вакцинамен әжізденеклер. Ең бірінші болып, бұл санға хроник ауырғанлар, жүрек, өпкі, маразылары бар болған адамдар кіреділер. Черкес қаладың яшаушысы Магомед Найманов өз әрекетін құрылысқа бағыслаған, ама ол әліде ятлаулар язбаға сүйеді. Біздің корреспондент Алимат Матакаева Магомед Наймановпен кеңескен. Магомед Найманов, Черкес қаласының яшаушысы, ямағатшылық әрекетші, ноғай маданияты ман тарихман қызықсынады, үзлеулер күргісті да бұл заманда көшіру құлықларманда көршегеді ем ятлаулар язады. Сіздің сау яшауыңыз ноғайдың ямағатшылық политикалық яшауыман байланысылы болып келген. Сіз айлақ табиғ қалқты сүйеті ан адамларын бірісі, сіз бізім мүлетте. Сонан себеп сол сүйу сіздің ятлауларыңызда да көрінеді. Соту ма? Со бір адабият яқтан сөйлеуім келеді. Қашан язып басылағас? Қай заман келген сонды сезімлер сізге? Қай заман язып басылағасыды? Ятлау мен ясым, екен заман язып басылағаман. Бір яшауымда бір заман болды, бірден өз-өзін язып, бір елі екі ел алысым, сөй ятлауларымен язып. Оның алдын язға жоқ бар. Яшауымда құры жол салатан кеспім бар, соныма жол салып, қыралымызда көбердерде болғаман. Сол затлар елған болыр, бірден язба керек болды. Бір түгі бар болыр, сол шыққанның қарадында тілімізді, халқымызда ару-ару бұрдың сөздер, ескі сөздер жоқ болып баратыр. Сонымен соларды қайтып қағытқа түсірейін деп, уақ ятлаулар жазып бастадым. 400 сөздер. Міне кішкенекей кітапты көрмей боласыз. Көп сөздер жазылған со адамдар есінде қалсын деп, қайдан шыққан сол сөздер ішілікте бар ұзаттар көтеріпті. Сонда сөйте-сөйте тіліме қызықсынып бастадым. Сол ескі сөздер, бұрынғы сөздер, халықта жоқ болып бара жатқан сөздер. Ноғай сөздер орыс тілінде деген темада айырып, өзіңіз сондай құлықлар жазып басылағасыз. Әлбетте, бұны біз білеміз. Әскершілік, орыслардың әскершілік терминологиясында ноғай сөздер бүтінде бек көп. А оңдан басқа да сондай тергеулерді іздемегенесі дәурендірді сізді. Қадей әлемет сөздер таптыңыз орыс тілінде, ноғай тілінен кірген бұл? Сөздерді іздеп бастағаным, сол бір екі ятлау жазған заманда сол ескі сөздерді сөздіктен қарап, ноғай сөздердің мәнісін тауып неткен заманда бірден орысша білгеннен себеп сол сөздер орыс тілінде де бар екен деп сонымен қызықсынып бастадым. Сол үшін орыс сөздіктерді энциклопедияда алып қарап нетіп сол көп затлар нетілді. Белгілі болды тілдер қарсатаны бір-бірісіне. Онан соң менің тілмен қызықсынғанымды біліп, бір көп ноғай әлімдері Шведский Королевский институт переводы Библии деп бар, Стокгольмда. Солар Библияды ноғайша әнжел, ноғайша көшіретілер. Сол көп ноғай әлімдер, маған да бір кішке кесек,
құлық берділер сол қарыспаға. Сон қарысқан заманда көп затларды аңладым. Ноғай сөзі, ноғай тілі бек бай екен. Алимат Матакаева, Мухаммед Ашыбоков, соң хабарлар. Футбол бойынша айтулы ноғай тренер, жоғары дәрежелі төреші Ануар Алабердов сау яшауын балаларды спортқа тартуға бағысланған. Бұл Алимет Адемнің яшау жолы ақында Рабиат Кокованың репортажында қараңыз. Қарашай Шеркеш республикадың сыйлы тренер. Әскербидің ұлы Ануар Алабердовтың аты ноғайым қазақ халқылардың спорт өрленуінде айырым орынды тұтады. 50 елден артық заман ол тренершілік әрекетіне бағыслап, басты тренер соң спорт мектеплерді башылаған. Ама бір заманда да тренерлік әрекетін тоқтатпаған. Ануар Аскербеевич өз ісіне алалықты көрсеткен адам. Оның қолындан неше арқа тәрбияланған. 50 елдің бойында сұлықлы тренер әзірлеген командалар икон ойынларда, турнирлерде, халқылар арасынасыларда ұлы етімсілер тапқанлар. Солардың арасында СССР-дің футбол бойынша чемпионаты, Қазақстан Республикадың чемпионаты. Сонман біргесіне Ануар Алабердов тренер болған уақытта оның туған ауылы Еркен Юртта ұйғынланған Юлдыз футбол командасы Қарашай Шеркеш автоном областінде бален шекері бірінші орында алып тұрған. Сөйлөде сауы яшауымда да со манелі орынды алып тұрады. Сөйлөде мене бір творческий отпуск болды менде. Соның арасында сөзаттарды нерді ойланып, бір мұтқан заттарды есіме түсіріп, сөйтіп нетемен яшайман футболдың кетпеймен. Ол менің өмірімде ең бірінші ақша не деп қараған жоқпын. Ануар Аскербеевичтің үй кітапханасы айлағы икон. Үндіріклерден оғайдың тарихы ман бұрынғысыман байланыстылы асарлар. Сондай болып, спорттың да ұсталықларына ол яслай кітап арқалы үйренген. Спорт кітапларды ем журналларды тергеп, Ануар Алабердов ең игі техника есуқларын, соң Европаның футбол бойынша ең игі мектеплердің программаларын тешкеріп, өз тренерлік әрекетінде етімісілі құланған. Бүгінлерде Ануар Аскербеевичтің үйі шынты музейге айланған. Арбір кубаклардың, карточкелердің, кітаплардың үрекке яқын болған өз тарихы бар. Ну, мына карттер маған бек не баға карттер, потому что мен құлығымда историяда есімге түсіреді. Мына на суретте сборный СССР бізге келіп, со Мангистауда бір 4-5 ойын өткірділер орын. Со ордың үш ойынын мен суететтім, чемпионат, не десен, чемпионат СССР суететі таным, 10 ел суететті мен. Сонан бірінші кере суететкенде, ана егіттерге ярады со, ветерандарға. Сонан неттім, жоғарман, елдас болып, танысып, үш ойында суететтім, ну, бір ойында менде командировка бар еді, оны суетет алмам. Мына сборный СССР мен воспитаниклерім ойнаған. Мына тоғызқұмалақты өзіңіз білесіз. Сол тоғызқұмалақты мында басылап, оны соңғанда бір турнирге, Уральске бара алмай, оны редакция мені иверіп, командамын бара алмай, сонда барып өзім участвот етіп, сонда бір выборы болды Международный федерацияны. Сонда мені вице-президент етіп выбирать етті. Мына президент, мен вице-президент, ну, чемпионка мира по тоғызқұмалақ. Рабиат Кокова, Руслан Харченко, соң хабарлар. Балы қараушылар, білдіру бөлігі осы өз құлығын бұттырды. Тексіз экранларын алдынан кетпе асықпаңыз. Ноғай бөлігі өз берулерін яны бардырайық. Мен болсам сізбен келейік, үйма дейм амаласамын. Яқшылықтан қалыңыз.